Hi, how are you? Today we learn about verb to be in past simple. Бүгін сіздермен to be етістігінің өткен шақта жүктелуін айтатын боламыз. To be етістігі осы шақта жүктелуін айтқан болатымын. Егер көрмесеңіз, астына сілтемесін қалдырамын, сол арқылы көрсеңіз болады. To be етістігінің past simple, яғни өткен шақта жүктелу қалай болады? Тек екі түрде жүктеледі. Was және were. Қайсы қай есімдікпен келеді? Соны біліп алыңыздар. Мысалы, I етістігі I was, he, she, it was, you да were, they were, we were. Өте жақсы. Яғни бұл past simple, яғни өткен шақта to be етістігінің жүктелуі оңай әрі тез есте сақталады. Енді бұған бір мысал келтірейік. Мысалы, мен бала болғанмын деп айтсақ, I was a little girl. Кішкентай қыз болғанмын, немесе I was a child. Мен бала болғанмын. Толық аударсақ, I was a child. She мен мысал келтірейік. She was a child. Мысалы, it пен мысал келтірейік. It was a rainy day. It was a rainy day. Жаңбырлы күн болды, мысалы. Сіз де өз мысалыңызды комментарияға жазып кетсеңіз болады. Видео ұнаған болса, лайк басып отырып, қолдап отырыңыз. Goodbye.